Мұқағали Мақатаев, сағатым қайда, сағатым. Қалған ба тағы таң атып, жайған ба жасыл қанатым, таусылмас менің тағатым, соқ, соқ, соқ менің сағатым. Келген бе тағы күн шығып, күн шығып, жерге құлшынып, енген бе тағы тіршілік. Армысың асау тіршілік, тұрмысқа қажет табатын, беретін және алатын. Мезгіл де болып қалған ба, алатын жерге баратын. Таусылмас менің тағатым, соға бер, соқ, соқ сағатым. Мұқағали Мақатаев, үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ кел дағы от ал менен. Қыс келген күні, Мұқағали Мақатаев. Тысқа шықсам күн шынылтыр қар жауған, ызғар аяз атырылып бар маңнан. Асып анау асқар-асқар таулардан, қыс жетіпті тонын теріс аударған. Қыс жетіпті сол баяғы кезіндей, қуырып жүр дүниені көзі ілмей. Күн нұрының еш жылуы сезілмей, әйнектенген маскүнемнің көзіндей. Естелік, Мұқағали Мақатаев. Ауылдың жаны ақ бастау, ақ бастау барда жу бетің, ақ бастау түбі ақ таста, айнымас сенің суретің. Суретің көр де өзің көр, қайтесің қалқам айныңа, оянсын небір сезімдер, оңына түсіп қайда. Мұқағали Мақатаев, жыл өтті. Білмеймін, күн өтті ме, жыл өтті ме, баяғы байыз таппас жүрек міне. Күн, айлар, жылдар өтті дүретті де, бір тамыры болымсыз діретті де, баяғы жүрек қалды, жүрек міне. Байғысым ұзатып сап барлығында, өзі қалды өзінің хандығында. Кеуде деген керемет сарайының жаңа жылдық алауы жандыруда, жайлап қана ұзатып барлығында, жүрек қалды.